Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен болған Сандық. Достар, бүгін біз легодан танк жасайтын боламыз, мини танк. Ол үшін біз осылай істейміз, осындай блокпен. Ол үшін бізге төртте екі блок керек. И енді біз қалай істейтін еді, мынаны аламыз, мынаны былай жалғаймыз. И осыны былай екі жағынан екеу керек осындайдың, достар. Осылай шықты, әдемі болып. Енді осылай шет жағын істеп шығамыз. Вот, осылай. И енді мына жағынан былай. Осылай. Что-то істемей кетті. И енді мынаны былай қоямыз. Мінекей, достар, осындай бізде танк шықты. Сіздерге ұнаған сияқты деп ойлаймын. Бұл новичктарға арналған. Ал енді біз келесіде үлкендерге, яғни проларға арналған танк жасайтын боламыз. Оны менің досым, нағашы досым, осы үлкен танкты жасайтын болады. Ал біз осы видеоны танкпен аяқтаймыз.